қырғызстан мен өзбекстан арасындағы достық шекара бекеті ресми түрде ашылды Налдақ күндері екі елдің азаматтары бір біріне еркін қатынай алады сондай ақ қос мемлекеттің басшылары ортақ шекарадағы даулы аймақтың 85 пайызында келісімге келді ол өзбекстан президентінің қырғызстанға жасаған алғашқы мемлекеттік сапар барысында жүзеге асты келіссөз барысында шекара су шешімін тапты оған қоса қосарап, қырғызстан арқылы өзбекстанның әндіжан қаласынан қытайға дейін күре жол салуға уағдаласқан